Абай Кунанбаев – великий казахский поэт и просветитель, общественный деятель, реформатор культуры в духе сближения с европейской культурой на основе просвещенного ислама. Великий Джамбул писал о нем. Что это? Абая ли это портрет? Могущество слова и песни расцвет. Умом и отвагою равно велик. Какой же с Абаем сравнится поэт? Абай Кунанбаев был новатором казахской поэзии. Новаторский характер носит и его стихи, посвященные временам года. Одну из них вам прочтет Варвара Чупрова. Абай Кунанбаев «Қыз өлеңі». Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау, танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, қары құдан қыз келіп, әлек салды. Ұшпадай бір күн кеген оқшырайтын, аязбенен қызарып, ажырланды. Бұлтай қасы жауып екі күзін, басын сіліксе, қар жауап, мазанды алды. Борандай бұрк-сарк етіп долданғанда, алты қанат ақырда өшей қалды. Әуес көріп, жүгірген жас балалар, беті құлы дүмбұғып, үсік шалды. Шидем мен тон қабаттан киген малшы, бет қарауға шыдамай, теріс айналды. Қар тепкенде қажымыз қайран жылқы, тетіғі құруына ас-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығым салды қасқыр, малшыларын қор қылма, итке малды. Соныға малды жайып күздіндер, ұйқы өлтірмес, қайрат қыл, біз қамалды. Ит жегенше қонды бай, қанай жесін, құр жібер мұнан тұрған, кәрі шалды.